Тракторымды алдым, өте қуаныштымын. Көп көп рахмет. Жақсы, құтты болсын, құтты болсын. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, құрметті әріптестер, серіктестер. Біз бүгін Қарағанды қаласындамыз. Вираж автосалонында. Отбасы мен жастарды қолдау қоры жаңа жоба бастап жатыр. Ауыл шаруашылығына біз бүгін қорымыздан ең бірінші тракторымызды алып жатырмыз. Ол Қарағанды қаласында Озат мырза трактор алып жатыр, Беларусь тракторы. Озат мырза, сізді құттықтаймыз. Рахмет. Осы трактор сізге ешқашан да сынбасын, бақыт әкелсін, жұмысыңыз алға жүре берсін. Құттықтаймыз. Енді өзіңіз бір екі ауыз сөз айтып жіберіңіз. Сіздерге де рахмет, мынау қолжетімді мүлдем трактор алып жатыр. Көп көп рахмет. Армысыздар, құрметті жерлестер! Бүгін Қарағанды қаласында осы шаруа қожалығына алғашқы МТЗ 82-де 1 тракторын сатып алып, осы отбасы мен жастарды қолдау қоры арқылы халыққа жақсы қызмет көрсетіп жатқан жайымыз бар. Өте қуаныштымыз. 75 пайызын біз қосып бердік, бұл кісі 25 пайызын трактордың өзі салып. Ал енді, міне, біздің Озат мырзаны қолдап келген Жаңаарқадан, біздің киелі Арқаның жері ғой Жаңаарқа, сол жерден келген біздің ағаларымыз келіп тұр. Шалекең деген шаруа қожалығының өкілдері бұл кісілер. Негізі бүгінгі мына біз алып жатқан трактор сол шаруа қожалығына жол жүріп бара жатыр. Ал мынау енді мынау Озат алып жатқан мына көлігімен құттықтаймыз. Мынау сіздердің бағдарламаларыңызбен, соның көмегімен алып жатқан, қалай айтсам болады, құттықтаймын жаңағы Озатты. Енді бұл пайдалы бүкіл Ал, Озат, мына трактор құтты болсын. Мына кісілерге көмектесіп отырыңыз, сіздерге де рахмет. Көмектесіп, нелеріңіз көбейе берсін осындай. Енді Озат мырзаны тағы да құттықтаймыз. Рахмет. Иә, қазір енді біз Жанарқаға жол жүреміз. Сол жаққа тракторды жеткіземіз. Және де сол жақта рәсімдеп, ауыл шаруашылығына тіркейміз.